Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін мен бекіре балығының сыртын қалай тез тазалау жолымен бөлісемін. Ең алдымен табаға су құйып, қайнатып алып, оған балығымызды 4-5 минут салып аламыз. Ыссы судан балықты алып, сыртын пышақпен тазалаймыз. Сонда тез алынады. Осылай жуып тазалап алдым. Енді балықтарды бірнеше бөліктерге бөліп, тұз салып пісіреміз. Мен бекіре балығын қуырып алдым. Қуыру үшін табаға сұйық май құйып, балықтарды ұнға былғап, екі жағын қызарғанша пісірдім. Бекіре балығының сыртын тез тазалап, дәмді етіп қуырып көрсеттім. Менімен бірге дайындап көріңіз.